Сәлем достар, мен бүгін сіздерге арнап балды торттың рецептісін ұсынатын боламын. Балымызды ыстық суға қоямыз. Оның үстіне сода қосып, көпіргенше араластырамыз. Сода қосқан соң балымыздың түсі өзгереді. Майымыз бен қантымызды қосамыз. Енді ыстық судан алып жұмыртқаларымызды қосамыз. Жұмыртқаларымыз пісіп кетпеуі қажет. Ұн қосып араластырамыз. Мінекей осындай болуы қажет. Енді пергамент қағазына жайып шығамыз. Менде 4 корж шықты. Пергамент қағаздан 2-3 қасықтан салып шықтым. 180 градуста қызып тұрған пешімізге саламыз. Кремімізді дайындаймыз. Майымыздың үстіне сгущенка қосып миксерлейміз. Мінекей біздің креміміз дайын. Енді тортымызды құрастырамыз. Құрастырмас бұрын корждарымызды түзулеп шығамыз. Әр корждың ортасына кремді мен 2-3 қасықтан салып шықтым. Қалауларыңызша әсемдеп шығасыздар. Мен корждан қалған қиқымдармен әсемдедім. Тортымызды тоңазытқышқа 2-3 сағатқа, болмаса 1 күнге қойып қоямыз. Мінекей біздің өте жұмсақ балды тортымыз дайын болды. Видеоңызға лайк басып, пікір қалдырып, мен арнама тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен болған мен Айзока.